Реал Мадрид клубының шабуылшысы Криштиан Роналду биыл тағы алтын доп егері атанды. Френс футбол журналы тағайындайтын айтулы жүлдеге 31-де футболшы ұсынылған болатын. Дауыс беру қорытынсы бойынша ең көп ұпайды Криштиан Роналду жинады. Осы және өзгеде жаналықтар спорт топтамасында толығырақ. Франс футбол журналы тағайындайтын айтулы жүлдеге 31-де футболшы ұсынылған болатын. Дауыс беру қорытынсы бойынша Криштиану Роналду, Лионель Месси және Неймар үштігі топ бастады. Ал ең көп дауысты сәйкесінше алғашқысы жинады. Осылайша португалиялық футболшы екінші жыл қатарынан дәл осы жүлдеге лайық деп танылып отыр. Ал Криштиану Роналду қоржынындағы алтын доптардың жалпы саны 5-ге жетті. Яғни сандық көрсеткіш бойынша ол Барселона ойыншысы Лионель Мессиді қуып жетті. Le Ballon d'Or France Football 2017 est Cristiano Ronaldo. Қазақстандық боксшы Иван Дычко кәсіпқой рингтегі үшінші жеңісіне қол жеткізді. Ақыштың Флорида штатында өткен бокс кешінде отандасымыз қарсыласы мексикалық Карлос Сандавальды бірінші раундта техникалық нокаутпен жеңді. Айта кетейік, Карлос Сандавальдың лақабаты Супермен. Ол кәсіпқой бокста барлығы 25 кездесу өткізіп, оның 10-ында жеңіске жеткен. Кәсіпқой рингке 1997 жылы шықты. Айта кетейік, ол кезде Дычко небәрі 7 жаста болатын. Ақмарал Көпжасарова, Мұқа Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.